Birinci қаңтардан бастап жұмыс берушілер қол астындағы қызметкерлер үшін қосымша зейнетақы жарнасын төлеу қажет. Сол арқылы болашақ зейнеткерлердің жинақ ақшасы артып, жүйенің қаржылық тұрақтылығы қамтамасыз етілгелі отыр. Яғни қазірдің өзінде жаңа кодекске сәйкес базалық және еңбек зейнетақыларының көлемін есептеу параметрлері өзгертілді. Әрі сарылап көтеру тетігі ең төменгі базалық зейнетақы мөлшерін 21%-ға өсіріп отыр. Бұдан бөлек әлеуметтік кодекс интернет платформалар арқылы жұмыс істейтін адамдардың қызметін реттеуге мүмкіндік береді. Өйткені енді платформаға табыс табу үшін тіркелген тұрғын сол сәттен бастап-ақ тәуелсіз қызметкер санатына енгізіледі. Демек басқа мемлекеттік органдарға қайта тіркелудің қажеті жоқ. Онлайн платформа сәйкесінше жұмысқа кіріскен адамның салық агенттігіне айналады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенованың айтуынша, қазір қаржы министрлігі Яндекс такси платформасымен келісім жүргізіп жатыр. Жоба әзірге пилоттық режимде іске қосылады, ал келесі жылдан бастап әр қызметкер үшін 4% көлемінде салық төлеуге міндетті. Бұл норма жаңа салық кодексіне де кіргізіледі. Әрі ведомство басшысы зейнетақы жинақтарын қолдануға көбірек құқық берілетінін еске салды. Сөйтіп салымшыларға зейнетақы жинақтарының 50%-нан аспайтын бөлігін басқарушы компанияларға аудару құқығы беріледі. Салымшы компанияны өзі таңдайды, сондықтан кепілде болмайды. Арналы әлеуметтік қызметтердің жан басына шаққандағы нормативтерін 2025 жылдан бастап енгізу қарастырылған. Мұндай өзгеріс әлеуметтік салада алғаш рет енгізілетінін ескеріп, пилотты түрде бастауды жөн көрдік. Шілде айынан бастап, 7 өңірде сыйымдылығы 50 баладан аспайтын шағын үйлерде арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету жобасы пилоттық түрде жүргізілетін болады.